Документ имеется? Имеется. При себе. Я забыл дома. Сейчас будет документы. Где забыли? Полностью. Права все есть. Вы покажите, сядьте нет, на мотоцикл. Нет, как вы на эвакуаторе вот он задали. При себе не имеется, да? Чуть, пожалуйста, смотрите. Шымкентте полиция қызметкерлерінің рейді кезінде кезекті келіспеушілік орын алды. Инспекторлар мотоциклдеріне мінген бір топ байкер тоқтатады. Олардың құжаттарын тексеру барысында арасында біреуінің құжаты жоқ екен. Мұны мотоцикл жүргізушісінің өзі мойындап отыр. Прямо сейчас, прямо сейчас. Какой парень? Покажите, предъявите. При себе не имеете. Вы сказали, дома забыл. Нет, я сейчас покажу. Покажите. Сейчас пару минут. Кто человек понял? Осмотр уже сейчас. Бұл азамат тәртіп сақшыларына қарсыласпай, мотоциклдің кілтін өз еркімен бердім дейді. Вот вы ключ попросили, я вам дал ключ. Вот ключи. Я вам ключ дал. Три документа. Сейчас дам документы. Предъявите. Хорошо. Дегенмен бұл азамат тәртіп сақшыларына құжатын көрсетпей, уақыт созумен болды. Осы арада таксиге мінген оның анасы келіп, ұлына құжатын беріп үлгерді. Не трожь, ничего не давай, мам. Подожди, я сам еще дам. Откуда взяли документ? Дома. Дома? А он забыл, да, дома? У него сегодня это самое, он в машине оставил, выскочил. Дайте, друг, дай сюда портмоне, дай сюда, мам. Я спокоен. Что делаешь? Снимайте. Документы у меня были в сумке. Вот, смотрите. Біраз уақытқа созылған келіспеушіліктен соң мотоцикл жүргізушісі екі дөңгелекті темір тұлпарын ақыл айып тұрағынан өзі апаруға келісті. Осы рейд барысында полицейлердің көз алдында жол апаты тіркелді. Такси көлігінің жүргізушісі рөлді басқара алмай жол апатына ұшыраған. Келеңсіз жағдай Қонаев даңғылының бойында тіркелді. Өз бетімен келе жатқан көлік жолдың шетінде қоршауға соғысып, шыршаны түп тамырымен жұлып алды. Бұған қоса автокөлікте едәуір материалды шығынға ұшыраған. Абырой болғанда көліктің ішінде жүргізушінің жалғыз өзі болыпты. Ол азамат ауыр жарақат алған жоқ. Қазір полиция қызметкерлері жол көлік оқиғасының қалай болған анықтау үстінде. Тағы бір жол апаты Бекжан базары жақта Ақпан Батыр көшесінің бойында тіркелді. Мұнда үш автокөлік Шевроле, Ауди және Тойота соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Ауди және Шевроле көліктері Ақпан Батыр көшесінің бойымен бір-біріне қарсы бағытта келе жатады. Сөйтіп Шевроле көлігінің жүргізушісі солға қарай бұрылмақ болғанда, оның алдынан тура келген Ауди Шевролені соғып, аударылып кетеді. Сөйтіп сырғып келіп Тойотаны соққан. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар ауыр зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Әсіресе Ауди көлігі қатты қираған. Қазір полиция қызметкерлері қай жүргізушінің жол жүру тәртібін бұзғанын анықтау үстінде.